Нені звук артық звук қаяқтан шығып тұр? Кондиционер. Қайырлы күн, құрметті Сертинформ подкастының тұрақты көрермендері. Сертинформ ақпараттық агенттігі дәстүрлі түрде аудандарға өзінің іс сапарын жалғастыруда. Бүгінгі біздің ат басын бұрған аудан киелі Меркі жері. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Меркі ауданының әкімі Жиенқұлов Ербол Жұмабекұлы. Сәлеметсіз ба? Саламатсыздар. Сіздің жалпы осы Меркі ауданының әкім болғаныңызға қанша уақыт болды? Менің осы ауданға әкім болып келгеніме қазіргі таңға 7 айдан асты. Толық. Қандай ірі жобалар іске асып жатыр ауданда? Қазіргі таңға ірі жобалардың бірі ауданда инвестиция көлемін тарту мақсатында мынау электр қуатын өндіру 14,8 миллиард теңгеге үлкен проекті жобамыз іске асып басталып кетті. Ол мынау сүйіндік шатқалының ішіндегі Green Power Женка компаниясы 18 мегаваттық тоқ өндіру жұмыстарын бастап қазір толығымен іске қосылуды жұмысты жалғастырып жатыр. Одан басқа мынау қайтарымсыз гранттар беріліп жатыр ғой кәсіпкерлерге. Осы бойынша сіздерде қанша кәсіпкер қайтарымсыз грант алды? Енді қайтарымсыз грантты бүгінгі күнге 71 адамға өтінім берілген. Бірінші кезең өтті. Ол мынау мансап орталығы арқылы жүзеге асырылатын нәрсе. Ол жердегі независимый, сол жерде комиссия мүшелері бар. Комиссия мүшелері, комиссияның төрағасы, аудандық кеңестің ардагерлер кеңесінің төрағасы, 45-ке жуық жоба толығымен қаржыландырылды. 1,380,000 теңгенің көлемінде ол гранттарға. Одан бөлек аудандағы мемлекеттік бағдарламаға сәйкес ауыл аманаты жобасы бағдарламасының шеңберінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күнге дейін 189 өтінімдер жасалынды. Соның шеңберінде бүгінгі күнге 100-ге жуық жоба қаржыландырылды. Ол 24-25 жылдан бастау алған. Қазіргі таңға өзінің нәтижесін көрсетіп жатыр. Мынау бірден бір айталатын мүмкіншілік. Бұл жердегі саңырауқұлақты өсіріп, үй іргесінде жұмысын жасап, өзінің табысын арттырып, осы жұмыстардың барлығын Жамбыл ауылдық округіндегі бір азаматшамыз жұмысты іске асырып отыр. Осыны басқа да ауылдық округтерге старттық жоба ретінде, бірінші үлгі ретінде барлығын көрсетіп отырып, басқа да ауылдық округтердің аумағында осы жұмыстарды іске асырылуын қазір апарып, көрсетіп, үйретіп, сол жерден практика өткізу жұмыстарын қолға алып отырып қазір. Жалпы мына Меркі халқының әлеуметтік жағдайы қандай? 7 айда зерделей алдыңыз ба? 7 айда зерделей алдым. Меркі ауданында мен енді толығырақ айтып өтейін. Меркі ауданына бүгінгі күнге 705 мың гектар жер шаршы метрде орналасқан, 14 ауылдық округ, 45 елді мекен бар. Оның ішінде бүгінгі күнге нақтырақ айтсақ 88 мыңға жуық халық тұрады. Осы жердегі енді инфраструктуралармен толық қамтылған деп біз айта аламыз. Ауылдарды ауыз сумен қамту мәселесі 98%-ға жуық қазір қамтып отыр. Ең соңғы елді мекен қалған мынау Андасбатыр ауылдық округі Шалдабар елді мекенінде, ол жерге де биыл ауыз суды кіргізіп беруге қазір жұмыстарын толық бастады. Жыл соңына дейін ол нәрседе аяқталынатын болады. Дегенімен де проблемалар жаңағы жоқ емес бар. Ол жердегі мәселелер жаздың кезінде су жетпей қалу мәселелері көптеген. Ол жердегі ең басындағы жұмыстардың барлығын жасаған кезінде халықтың санының артып, тұрғын үйлердің көбірек соғылуына да байланысты болып отыр. Соған байланысты қазір 7 ауылдық округтың аумағында, елді мекеннің аумағында ауыз сулар жүйесінің реконструкция жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол биыл толығымен аяқталады. Ақтоған ауылдық округінде толығымен аяқталынады. Мынау Грайнтагорск елді мекенінде толығымен аяқталынады. Кеңес ауылдық округінде осы жұмыстар толығымен аяқталынатын болады. Одан да бөлек бастау алған Жамбыл ауылдық округінде, Жамбыл елді мекенінде қазір биылғы жылға бастау алды. Ауыз су жүйелері 40 жыл, 50 жылға жуық ауыспаған. Сол реконструкциялар, осылы жобалардың барлығы қазір іске асып, жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дегенімен де елді мекендердің аумағында да орталық Меркі ауданының өзінде
жоғары жаққа қарай көтеріліп бара жатсаңыздар, судың жетіспей қалу мүмкіншіліктері болады. Оны да біз жүйелі түрде жұмысын шешу мақсатында қазір жоспарлап пландап отырмыз. Скважиналар қазып, бұрыннан бері қолданыста болмаған, бірақ кезінде 2006-2008 жылдары су мұнаралары оны жасап істеген, бір скважинасын қазбай толық жұмыс аяқталмай қалған. Қазір соны да біз қолға алып, елдер толығымен 24 сағат сумен қамтамасыз етуге қазір жобалық жұмыстарының бәрін бітіп, Артықбаев көшесінде су мәселесін осы жылдың аяғына шейін шешіп берсек деген жоспарлап отыр. Алдағы нақтылау, бюджетті нақтылауда да сол суларды шешуге қазір қаражатын қарастырып отырмыз. Өзіңіз білесіз, өткен жылда диқандардың өкпесі көп. Соның бірі мынау хит болған Қызылша хикаясы. Енді биыл қант зауыты өзінің шамасына қарай дайындықты осы уақытқа дейін бастауға жетеді. Біз жаңа барып, ол жақта басшыда, орынбасарда болмағандықтан ол мәселені көзбен көре алмадық. Дегенмен, осы ауданның бірінші жауапты адам ретінде дәл былтырғыдай сұмдық жағдай орын алмауына әкім ретінде әсер ете аласыз ба? Қауқарыңыз жете ме? Енді әсер еткен кезінде қазір біз сақыр зауытқа байланысты толығымен сөйлесіп, келіссөздерді оның ішіндегі жасалынып жатқан жұмыстардың барлығын зерделеп, күнделікті ол жерде болып жатырмыз. Өзіміздің де тарапымыздан директор қайта келді. Қарғабаев Нұржан деген азамат ол жерде кеткен, қайттан қазір келіп, жұмыстың бәрін қолға алып, кагатный полиялардың барлығын алдында бізде барып толығымен зерделеу жұмыстарын жүргізіп қайтқанбыз. Кагатный полиялардың барлығын қазір дайындап жатыр. Біздің де тарапымыздан ол кісілерде көмек сұрап жатыр. Каток дейміз осындай мәселелерге байланысты. Одан бөлек қант қызылшасын қабылдап алатын 4-5-ке жуық бум аппараты бар. Соның қазір екеуін толыққанды жөндеу жұмыстарын жүргізіп қойды. Дегенімен де былтырғы жылдың көлеміндегі 460 мың тоннаға жуық қант қызылшасын қабылдады. Соған қарамастан биыл да облыстан лимит бекітілді. Ауданның облыстың деңгейде, соның ішінде Мерке ауданына сол лимиттің ішінде 100-120 тоннаға жуық қант қызылшасын қабылдауға. Завод өзінің толыққанды мүмкіншілігінше 300 мың тонна қант қызылшасын қабылдаймыз деп, қазір толығымен дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Алдындағы тұрған шаруалардың алдында өзінің қарыздары бар, солардың барлығын осы қант қызылшасын қабылдағанға дейін толығымен төлеп береміз деп отыр. Биыл да бұл заводқа да келіп, түрік мемлекетінің де тарапынан қызығушылық танытып инвесторлар келді. Ешқандай жерге сатпаймыз деп бұл кісілер айтып отыр. Өзіміз жұмысымызды арнайы толыққанды жалғастырып жұмыс істейміз деп отыр. Бүгінде Қытай Халық Республикасының инвесторлар тарапынан да маған келіп кетті. Солардың өкілдері, олардың да ойы осы қант қызылшасын заводын сатпай ма деген. Ол кісілермен де сөйлесіп бәрін біліп отырып, сатпаймыз, бірақ инвестор ретінде келіп, өзімізбен бірге жұмыс жасап, осыны арнайы дамытуға да толыққанды мүмкіншілігін арттырады деп. Ішінде жұмыс жасалынбай жатқан жоқ емес, заводтың ішінде құрылыс жұмыстары, оны қайттан биылғы қант қызылшасын қабылдауға деген мүмкіншілікті қалыптастыру үшін ішіндегі құрал саймандарының барлығын ауыстыратын жерін ауыстырып, майлайтын жерін майлап, қазір дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Аз уақытта қант қызылшасы жиналып басталады. Демек, биыл 25-ші жылы қант қызылшасында былтырдай рәсуа болмайды, зауыт дайын, аудан әкімдігінің тарапынан көмек мейлінше беріліп жатыр. Әрине көмек беріліп жатыр. Былтырдың өзінде толыққанды завод ешқандай айқай-шусыз, бірақ өте үлкен көлемдегі қант қызылшасы болғаннан кейін проблемалық мәселе болды. Бұл жерде бұны біз бірінші кезектегіні біз осыны ұмытпауымыз керек. Заводтың толыққанды мүмкіншілігі 280-300 мың тонна қант қызылшасына арналған завод. Былтыр одан да көп келді. Былтыр 460 мыңға жуығын қабылдады. Былтырдың өзінде завод 300 мың тоннаға жуық қант қызылшасын қайта өңдеді. Ол жердегі толығымен жұмысын жүргізіп, ол жердегі шаруалардың барлығын, өндірген қылшаның барлығын жерге тастамастан толығымен қабылдап алды. Дегенімен де қиыншылықтар болды. Бұл заводтың өз тарапынан, оны да біз жоққа шығара алмаймыз. Биылдың өзінде осы кезекшілік кестесін завод жеке кәсіпкердің өзінің иелігінде, ешқандай да мемлекеттің тарапынан ол жерде ешқандай үлесі жоқ.
Сондықтан біз жеке кәсіпкерді қолдау мақсатында, осы шаруаларды қолдау мақсатында заводпен бірлесе отыра жұмыс жасап, бізден сұраған көмектерін толығымен ол жерде көмектесіп, бірге атсалысып, осы заводтың толық осы жерде жұмыс жасауына бізде өз септігімізді, көмегімізді көрсетеміз. Жарайды, келесі, мынау қазір Меркі ауданындағы жұмыссыздық жағдайын қаншалықты жақсарта алдыңыз? Енді жұмыссыздық деңгейін ол барлық ауылдық округтердің аумағында бар. Қазіргі таңға 1700-ге адам жұмыссыз ретінде арнайы тіркеуде тұр. Ауданның көлемінде 8 мыңға жуық жеке кәсіпкер, шаруа қожалық өздерінің жұмыстарын түгел толыққанды атқарып жатыр. Одан да бөлек мынау қазіргі таңда құрылып жатқан инвест проектілердің барлығында бұл жердегі мәселелер, жұмыс орындары ашылып жатыр. Мысалға ретінде айтып кетсем болады, осы басқа аудандарға қарағанда әлеуеті өте жоғары, өте дұрыс айтасыз. Мынау Қуаныш супермаркетінің өзінің ішінде еден жуушының өзіне 300 мың теңге айлық төлеп отыр. Соның өзіне қазіргі таңға ауданның тарапынан жұмысшы адамдар таппай жатыр. Ондайларды да біз апарып көрсетіп, мына жерде жұмыс орындары бар, әрбір мынау кәсіпкерлермен қандай жұмыс орындары бар, қалай ашсақ, қалай жүргізсек деген мақсатта жұмыстар жүргізіп жатыр. Одан да бөлек биылғы жылдан бастап осы ауыл аманаты бағдарламасының шеңберінде бір қатар кіші цехтар ашылып жатыр. Ол жерде де мысалға ауданның көлеміндегі азаматтар жұмысқа орналасып, жұмысын тұрақты түрде істеп жатыр. Мысалға кеше ғана өзімді аралап көріп кеттім. Зетта өндіріс орны бар. Ол жердегі 30-ға жуық тауардың түрін шығарып жатыр. Ол бүкіл Қазақстанның көлемінде сатылып жатыр. Одан да бөлек кеше ғана аралап барлығын көріп, сол кәсіпкерлермен кездесіп, қанша жұмыс орны ашып жатыр, қанша жұмыс орны ашылайын деп жатыр. Осы мәселелердің бәрін тұрақты түрде бақылап, жұмыссыз ретінде тіркеліп тұрған адамдардың барлығына тұрақты жұмыс орындары ұсынылып отыр. Осы мынау жерде қазір Меркеге кіріп келе жатқан жақта үлкен құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл РПД, Royal Petrol заправкасы соғылып жатыр. 1 миллиард 750 миллион теңгенің құны тұрады. 2 проекті қатар жүріп жатыр. Сосын Қазақ Ойл деген заправканың артында да үлкен 30 орындық келушілерге арналған қонақ үй құрылысы жүргізіліп жатыр. Осы жердің барлығынан бірінші кезектегі сол қай жерге жақын орналасқан ауылдық елді мекендердің азаматтарын, азаматшаларын жұмыспен қамтисың деп қазір келісіп, келіссөздер жүргізіп, ол мәселені толығымен қамтамасыз етеміз деп ол кәсіпкерлер өзінің мойнына жүктемесін алып отыр. Ендігі алдағы уақытта да осы енді Меркі ауданына келіп жұмыс жасағалы бері 3 бағытты қазір басшылыққа алып, осы бағытындағы толыққанды потенциалын ашып, осы бойынша инвестиция тартып жұмыс жүргізу, жұмыс орындарын ашу, елге, халыққа ыңғайлы жағдай жасап, оның арай дамуына өз үлесімді қоссам ба деген ойым бар. Оның бірінші бағыты ауыл шаруашылығы саласы. Ол жердегі мал шаруашылығы, одан кейінгі егін шаруашылығы, осылардың барлығын дамытсақ, одан арай өркейтсек, қайта өңдеу цехтарын орналастырсақ деп, қазір ауданның аумағында 500 гектарға жуық жеміс жидек ағаштары бар. Оның да биылғы жылға салып атқан өнімділігі өте зор. Алдағы уақытта осы көкөністердің өзін, жеміс жидектің өзін қайта өңдеу цехтарын ашсақ па деп жоспарлап отырып, ол бойынша да СПК дейміз, Тараз қаласындағы әлеуметтік серіктестік СПК-мен бірге жұмыс жасап, қазір сол проектілерді қаржыландыру бойынша өтінімдер беріп, ұсыныстарды жасап істеп қойдық. Одан да бөлек ауданымыздағы 7 түрлі сухой смесь шығарып жатыр. Өздерінің осы ауданнан сырьесын алып, сол жерде мысалға кафельный клей болсын, сухой смесь деп айтамыз ғой, үйге құрылыс жұмыстарына керекті жұмыстардың. Одан да бөлек тағы да бір азамат осы Сармолдаев ауылдық округінің аумағынан ішкі әрлеу жұмыстарына керекті құрал жабдықтардың барлығын, керекті материалдың бәрін шығарып жатыр. Өзі шығарып жатыр, лифкас шығарып жатыр. Осындай. Одан кейінгі кеше бірінші кезектегі мынандай нәрсені қазір жасадық. Аудандық деңгейде біз ауыл шаруашылығы жәрмеңкесін біз бастап кеттік. Әр сенбі сайын, екінші сенбі кеше ғана өтті. Оның қасына қоса отыра аудандағы өндіріп жатқан өнімнің көлемдерінің выставкасын жасап жатыр.
Ол мақсаттағы бірінші кезектегі аудан халқы ауданның өзінің өндіріп жатқан өнімнің көлемдерінің бар екендігінің, оны алыстан арбалағанша жақыннан дорбала деп өзіміздің кәсіпкерлердің жұмысын арай дамыту мақсатында істеп жатыр. Қазір термопанель дейміз, ондай да біздің аудан өзіміз шығарып жатыр. Оны да қолданысқа енгізіп жатыр, оны да тұтынып жатыр. Одан кейін бірінші кезектегі Меркі ірімшік заводы. Қандай керемет көлемдегі сүтті қайта өңдейтін завод. Бүгінгі күнге тоқтаусыз жұмысын жүргізіп жатыр. 4 кирпич заводымыз бар. Биылғы жылға 4-еуі де іске қосылды. Одан да бөлек Ая сервис деген асфальтный заводымыз көп жылдан бері тұралақтап қалған. Биылғы жылдан бастап толығымен іске қосылып, өз жұмысын деңгейін жақсартуға қарай жұмысын жүргізіп жатыр. Ендегі алдағы уақытта ауданның, міне қазір менің алдымда жасап дайындап қойдық инвестициялық мүмкіншіліктері Мерке ауданының. Басқа да инвесторларға, басқа өңірлерге барған кезімізде осы мәселелердің бәрін, қандай мүмкіншілігіміз бар, қай жағынан біз көмектесе аламыз, қандай нәрселермен айналысқан дұрыс, қандай нәрселерді қажет етеді деп биылғы жылға мысалға егістіктің алқабын ұлғайта отырып фасоль өнімін ектіртіп жатыр. Биылғы жылға бірінші рет оны егіп, пробный ретінде көріп жатыр. Біздің жерге болар мекен, сол өсер мекен, біздің ауа райына, климатқа келер мекен деп осы фасольді қазіргі таңға Қытай Халық Республикасынан, Турция мемлекет тарапынан өте сұранысқа ие. Қазіргі таңға $1500 тазаланбаған күйде қабылдаймыз деп отыр. Тазалап берген жағдайда тоннасын $2000 тазалаймыз деп отыр. Қырғызстан Республикасындағы Талас облысының азаматтары қазір бізге шығып хабарласып жатыр, қанша көлемде фасоль бар, сол фасольді келіп біз өзіміз алсақ, одан да егістік алқабын көбейтіп жатқан жағдайда осы жерге заводтарын, цехтарын әкеп қойсақ, қамтамасыз етіп бере аласыздар ма деген жұмыстарды сұраныс ретінде естіп қызығушылық танытып жатыр. Ендегі алдағы уақытта осы инвесторларды тартып, осы жерге мини цехтарды көбірек ашып, осы ауыл шаруашылығы саласындағы өндіріліп жатқан өнімді қайта өңдеу жағына қарай басшылық қалсақ па деп отырмыз. Енді биылғы жылға 450 бастық сүт тауарлы фермасын қаржыландырып жатыр. Мынау Сұрат ауылдық округіндегі Алдияр деген азамат қазір құрылыс жұмыстарының барлығын аяқтап, қазір ішіне оборудованияларын кіргізіп жатыр. Жыл соңымен сол жерге 450 бастық Галштейн тұқымды сиыр әкеп кіргіземіз деп жатыр. Осындай проектілер ауданның көлеміндегі кіші 20 бастық, 50 бастық, 200 басқа дейінгі сүт тауарлы фермалар өте көп. Одан да бөлек мынау барлық Қазақстанның барлық өңіріне барып жатқан ірімшік, сары ірімшік осы көбінесе Мерке ауданында өндіріліп жатыр. Осы мәселені қолға алып, осыны брендке айландырып, осы Мерке өнімдері екендігін дәлелдей отырып, оның маркировкасы, сыртындағы рекламасы, сыртындағы қапшығы, қабығына дейін мән беріп, жұмысын жүргізіп жатыр. Ауданның көлемінде одан кейін былтырғы жылғы есеппен 650 тоннаға жуық әсел бал өндірді. Осы бал өндірісін алдағы уақытта басқа мемлекеттерге экспорттасақ па деген жоспар планымыз бар. Одан бөлек егістік жерге келетін болсақ, ауданымызда 24-25 мың гектарға жуық жоңышқа егіледі. Жоңышқа ол біріншіден мал азығы ретінде, екіншіден осының бірінші кезектегі тұқымын алып, Мерке ауданының тұқымы бүгінгі күнге Россияның 5 қаласына, Беларусь мемлекетіне, Моңғолия мемлекетіне экспортталып жатыр. Осыны аррай дамытсақ, осыны аррай қайттан бір құрғақ қапқа салып, оны аррай өзінің брендін жүргізсек деп жоспарлап, пландап отырып, алдағы уақытта оны іске асыратын жігіттерді де тауып қойдық. Мемлекеттің тарапынан бағдарламаларға кіргізіп, опыт СКО деген бар, солтүстік Қазақстан облысының үлгісіндегі жұмыстарды жүргізуге, оған да қазір проектілерді дайындап отырып, одан бөлек ауыл аманаты бағдарламасы бар. Осының шеңберінде осындай жұмыстардың барлығын жоспарлап, қазір тас түйін дайын қылып, қаражат бөлінген жағдайда осы проектілерімізді облысқа ұсынып отырып, қолдау табады деген үміттеміз. Жалпы осындай ірі жобаларды ауданның бюджет көтере ала ма? Енді ауданның бюджетіне келетін болсақ, аудан ол жобаларды қолдау көрсетуге ешқандай мүмкіншілігі жоқ. Ол жерде аудан кредит бере алмайды, аудан субсидия төлей алмайды.
ол субсидияны төлейтін мекеме бар, арнайы мемлекеттің қаражат есебінен ауыл шаруашылығы басқармасы тарапынан. Ал кредитованияны ауыл шаруашылығы саласындағы несиелендірілу ол арнайы құзырлы өзінің бекітілген мекемелер. Ол жердегі аграрный кредитный корпорация, Казагрофинанс, СПК тарапынан даму банк арқылы осы жағынан қаржыландыру жұмыстар. Ал біздің тарапымыздан осы жұмыстардың барлығын тиімді түрде түсіндіріп беру. Заң талабына сәйкес өзінің өтінімін беріп, мемлекеттің тарапынан субсидияларын алуын қамтамасыз ету. Заң талабын сақтай отыра, көмегін көрсете отыра. Енді аудандық бюджетке келетін болсақ, өзіндік кірістер бюджеті әрине өз-өзіне жетпейді. Мүмкіншілігінше облысқа қарап біз субвенцияда отырмыз. Бұған қарамастан біз аудандық бюджетті арттыру бойынша да жұмыстарды жасап жатыр. Осы ауданның көлеміндегі шыққан кәсіпорындардың барлығын қайта заңдастырып, осы ауданға тіркеуін қазір жұмыс жүргізіп жатыр. Осы салық төлемшілердің қалай салық төлеп жатыр, қаншалықты ол жерде мүмкіншілігі бар, кім төлемей жатыр, осылардың барлығын анықтау мақсатында. Енді қазір біз көктем айлары кезінде толығымен жеңіл көлік дейді, көлік салықтарының барлығын түгел есептеп толығымен санап шықтық. Ауданның аумағындағы тіркелген 32 мыңға жуық көлік бар екен. Осылардың барлығын бірінші кезектегі салықтарын уақытылы төлеуді, дұрыс төлеуді көмектесіп, өздеріңізде байқаған шығарсыз, ауданның аумағындағы демалыс орындарының көптеп ашылып жатқандығы, ол жердегі биыл осындай көрініс берді. Ауданның аумағындағы мынау санатория деп айтылады. Сол санаторияның шетіндегі жасалынып жатқан, бой көтеріліп жатқан мынау халыққа қызмет көрсету орталығы, халыққа мынау услуга дейміз ғой, қызмет көрсету, мынау зона отдыхалар, ол жердегі форелевый хозяйстволар жылдан жылға, биылғы жылдың өзінде көрсетті, дамып келе жатыр. Осы жердегі кісілерді де барып заңдастырып, толығымен құжатын әзірлеп, бұл жердегі жерінен бастап, жері заң нысаналық мақсатын өзгерте отыра, оның да ары қарай дұрыс қалыптасуын, өз деңгейінде жұмысын жүргіздіруін қамтамасыз етіп отыр. Бірінші кезектегі осы халыққа ыңғайлы, елге ыңғайлы, кәсіпкерлердің ары қарай өзінің жұмысын дамытып кетуіне өз тарапымыздан заңды құқық ретінде, заң ретінде оны түсіндіріп, бұл жердегі өзіміздің тарапымыздан жасап көмектесіп отырық. Жалпы сіз әкім болған 7 айдың ішінде айналаңыздағы орынбасарлар, бөлім басшыларынан қаншадан ауысты? Орынбасарларымнан ешкім ешқандай ауысқан жоқ. Сіз келгенге дейін? Мен келгенге дейінгі 3 орынбасарым да осы жерде отырған. Сол 3 орынбасарым әлі де ары қарай жұмысын жалғастыруда. Сырттан басқа өзімнің командам ретінде мен ешкімді алып келген жоқпын. Аппарат басшым ғана ауысты. Ол да осы жергілікті жердің азаматы, осы жердің тумасы, осы жерде өмірге келген, қазіргі таңға жұмысын жүргізіп жатыр. Одан бөлек өзгерістер болды. Аудандағы 11 бөлімнің бүгінгі күнге дейін біраз бөлімдердің орнын ауыстырдық. Ол жердегі өзінің квал требованияға байланысты өзінің жаңағы дипломының қажеттілігіне, сол жердегі ұзақ жылдар бойы сол жердегі жұмысының барлығына баға бере келе, бірақ ешкімді жұмыссыз қалдырған жоқпыз. Ол жердегі бөлімдерге басқа жаңадан сырттан ешкімді алып келген жоқпыз. Осы ауданның көлеміндегі жұмыс жасап жатқан азаматтарды қайттан жұмыспен қамтып жұмысын үйлестіріп отырмыз. Ербол Жұмабекұлының командасы жоқ. Командасы жоқ деп те айта алмаймын. Осы жердегі жердегі қызметкерлермен ары қарай жұмысымды жүргізіп, жұмысымды жасап істеп жатыр. Ал өзімнің артымнан ертіп келген менің командам, мына жердегі орын босатыңдар, мен мынаны әкелем деген ондай нәрсе бүгінгі уақытта болған жоқ. Енді мен ол жерде Жамбыл ауданында жұмыс жасадым, өздеріңіз білсеңіздер. Ауыл шаруашылық басқармасын басқардым, ветеринария басқармасын басқардым. Сол жердегі бар кадрмен үйлесімді түрде жұмыс жүргізуге өзім соған дағдыланған, сол жерге үйренген, бірақ талап жоғары. Күнделікті барлығын сұрап отырып, әр жердегі білмеген, көрмеген жерлер болса өз тарапынан үйретіп отырып, әр аптасына почти 7 күн болатын болса, сенбі, жексенбі күндері осы елді мекендерді, ауылдарды өзім аралап шығам. Ол жердегі әрбір шаруа қожалық болсын, ауыл тұрғындары болсын, жүргізіліп жатқан жұмыс болсын, тазалық мәселесі болсын, осы нәрселердің барлығын қарап, аралап, жүріп, көріп отырамыз. Демалыс жоқ.
демалыс жоқ. Жеке өмір жоқ. Жеке өмір жоқ. 24/7 халық ішінде Азан кетесіз. сағат 7-тен тұрамыз. Кешкі сағат сол 8-9-дарға қарай үйге барамыз. Енді мемлекеттік қызмет болғаннан кейін, осыншама халыққа қызмет етіп, жауапты болғаннан кейін ол нәрсені сезінеміз, ол нәрсені біз ешқайда жоққа шығармаймыз. Наоборот, осы мерейлі мерке, киелі өлке, осы жерді дамытсақ, көркейтсек, бір жағына қарай артымыздан бір із қалдырсақ, жұмысты жүргізсек, осы жердегі жұмыс жасап жатқан қызметкерлерге бір үлгі болатындай, осы бір нәрсе, хотя бы бір кішкентай ғана нәрсені үйретсек, көрсетсек, соны бір іске асыра алсақ деген ойымыз, мақсатымыз. Жалпы ауданда жастар саясаты қалай іске асып жатыр? Жастар саясаты өте дұрыс. Қазіргі таңға өзіңіз бақылап қарасаңыз, аудандық әкімшілік тарапынан жастардың өте көп басымдылығы бар. Қызмет етіп жатқан, мемлекеттік қызметке келіп жатқан, басқа да квазигоссекторда қызмет етіп жатқандардың көбісі қазіргі таңға жастарды құрап отыр. Енді жастар дегеніміз 35 жасқа дейінгілердің барлығы жас болып есептелінеді ғой. Жаңадан оқу бітіріп келген кісілерді, азаматтарды, азаматшаларды жұмыс беріп, ол жерде біз конкурсіне алып, осы жердегі бөлімдерге орналастырып, оны аррай үйретіп, сол жерден тәжірибе алып, аррай өзін-өзі дамытып, осы елдің дамуына үлес қосса деген ойымыз. Ол міндетті түрде жастармен кездесіп отырамыз. Ол жердегі мемлекеттің тарапынан беріліп жатқан бағдарламаларға қатысу, ауыл аманаты жобасына кіріп, өзінің жұмысын жүргізіп жатқандардың барлығы мүмкіншілігінше жастар. Өзінің мынау шаруа қожалықтарды жүргізіп, егістікпен айналысып отқандардың көп басымдылығы ол жерде жастар қалыптасып отыр. Әрине, енді үлкен кісілер де бар, ол жердегі өз ақылдарын айтып, жолдарын көрсетіп, осы жердегі қандай деңгейде, кезінде қандай жұмыстар, қандай бағытта, қандай нәрселер дамытты, қандай нәрселер іске асырылды, ол бойынша да ақсақалдардан, үлкен ағаларымыздан, апаларымыздан ақылдарын сұрап отырамыз, ол кісілермен сөйлесіп, әңгімелесіп отырамыз, жолын, бағытын, бағдарын жасап отырамыз, ол міндетті түрде. Енді бізде аспаннан салбырап түскен жоқпыз ғой. Әке мен шешеден туылдық, ата мен апаның тәрбиесін көрдік, сол кісілердің қолында өстік. Енді ешкім бір күнде бір жерден аспаннан ешкім салбырап түсе салмайды. Ауылдық округтің, ауылдық деңгейдің не екендігін, қалай жұмыс атқаратындығының оның барлығын білеміз. Өзімізде қарапайым, қара ауылдан шыққан баламыз, флягпен суда тасығанбыз, шаммен отырып сабақ оқығанбыз, оның барлығы басымыздан өткен. Қазіргі таңға міне ауданымызда толыққанда 95-98% сумен қамтылған, 95%-ға жуық газбен қамтылған, бір елді мекеніміз қалған, газбен қамтылмаған. Көше жолдарының барлығы енді 95%-ға іске асып отыр. Бірақ дегенімен де жолға жұмыс жүргізу әлі де біздің жоспарымызда. Мына орталық көше, Әзімхан Исмайлов көшесі, осы меркенің күре тамыры болып есептелінеді. Осы алдағы уақыттарда осыған бюджеттен қаражатын бөліп, облыстықпен жұмыс жасап, министрлікпен жұмыс жасап, қазір міне қаражатын күтіп отырып, алдағы уақытта осы қаражаты келсе, биылғы жылға, жылдың соңына дейін осы жұмысты бастап алып, келесі жылы ерте көктемді ары қарай жалғастырсақ па деген жоспарымыз бар. Сол жол 95% жөндеу жұмыстарынан өткен, 5% ғана қалды. Бүгін біз командамызбен сол 5% жолмен жүрген сияқтымыз. Сол жолмен жүрдіңіздер. Енді основном бұл жерде көрсетіліп отырған ауылдық елді мекеннің ішіндегі жолдардың көбісі жасалынып қойды. Елді мекеннің ішкі жолдары. Енді ауданда 844 көше бар. Осы шеңберінде ол жердегі мынаны да түсіну керек та, аудандық мәніндегі жол бар, облыстық мәніндегі жол бар, республикалық мәніндегі жол бар. Одан кейінгі елді мекеннің ішіндегі жолдар бар. Елді мекеннің ішіндегі жолдардың барлығын қазір біз толығымен қамтамасыз етіп отырмыз. Енді 100% бітіп кетті деп айта алмаймыз, ішінде бар. Бір жағын жасап жатсаңыз, екінші жағының тозықтығы келіп жатады да, ол айналып жатқан цикл, ол жұмыстарды біз аррайда жұмысын жүргізетін боламыз. Аудан депутаттарымен сіз қалай тіл табысасыз? Ауданның депутаттарымен қоян қолтық араласып жұмыс жасап жатыр. Бүгін ғана кездесу өткіздім. Осы түске дейінгі уақытта аудан депутаттарымен бірлесе отырып, әрбір мәселені біз ешқайда не істемейміз. Осы аудандық деңгейде әрбір көтерілетін, жасалынатын, істелініп жатқан жұмыстарды, одан кейін қоғамдық кеңеспен жұмыс жасаймыз, ардагерлер үйімен жұмыс жасаймыз. Қазір ауданымыздан андай бағытталып жұмыс жасап жатыр. Ішімдіксіз ауыл.
Тамаша. Ішімдіксіз ауыл жобасын қазір іске асырып, осы қоғамдық кеңесі, ардагерлер үйі болып, барлық елді мекенді, ауылдық округтерді аралап, халықты осы ішімдіксіз ауылға, бірлікке, ауызбіршілікке, осы жұмыстарды ары қарай дамытуға тұрақты түрде жұмысын жүргізіп жатыр. Мәдениет саласынан да біз толығымен жұмыс жасап жатырық. Әр ауылдық округтегі әр күн сайын бекітіліп берілген, ол жердегі мәдениет асыл қазынам деп, осы ауылдық округтерді аралап, елге концерттік бағдарламаларды ұсынып, ол бойынша да тұрақты түрде жұмысымызды жасап істеп отырып. Жалпы осы Жамбыл облысындағы аудандарды қарап отырсақ, салыстырмалы түрде өзіңіз де жас әкімдердің қатарындасыз, Әрине. іскерсіз, тірліктің көзін таба білесіз. Жалпы біздің студияның дәстүрлі сұрағы бар: егер Ербол Жұмабекұлы әкім болмағанда кім болар еді? Ветврач болар едім. Тамаша. Өзімнің мамандығым, 5 жыл оқыдым. Осы мал дәрігер ретінде мен өзімнің жұмысымды жасадым. 12 жыл бір мекемеде қызмет еттім. Аудандық ветеринария басқармасын жасадым. Сол саланы ары қарай дамытуға өз бүгінгі күнге дейін, әлі күнге дейін ол бойынша да менің ешқайда алып тастап кеткен жоқ. Ол менің кәдімгі адам ретінде енді соны 5 жыл жұмыс істеп, сол салада 12-13 жылға дейін қызмет еткеннен кейін міндетті түрде соны дамытсам, соны ары қарай жетілдірсем, соны ары қарай болдыртсам деген ойым осы. Ол жердегі бірінші кезектегі біз қазақпыз. Қазақ әрдайым қал жағдай сұрасқанда мал жаның аман ба дейді. Бірінші кезектегі малымыз аман болатын болса, онда біздің жанымыз толыққанды сау, денсаулығымыз мықты болады деп ойлаймын. Сондықтан ол бірінші кезектегі менің жұмысым, ол менің өзім таңдап алып, сүйіп, жақсы көріп оқыған оқуым. Ол нәрсені, ол қандай жағдайда болған кезінде ветврач болып ары қарай жұмыс жасап жүретін етіміз деген ой. Жақсы, ашық, ешқандай бір кедергісіз тамаша сұхбат болды деп ойлаймын. Ербол Жұмабекұлы, әкім бол, халқыңа жақын бол дейді. Абыройлы әкім болыңыз, халықтың жағындағы әкім болыңыз. Біз сізбен ел мақтанатын болайық. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямыздың қонағы, тағы да естеріңізге сала кетейік, Меркі ауданының әкімі, жас әкімдердің бірі, іскер әкімдердің бірі деп айтсақ болады, Ербол Жұмабекұлы. Стоп, содан